Әлем бойынша полипропиленнің 1% енді біздің елде шығарылады. Өткен аптада Атырау облысында ашылған газ химия кешенінің қуаты осындай. Онда теңіз кен орнының шикізат өндіріледі, яғни пропан полипропиленге айналады. Сөйтіп жылына 500 мың тонны өнім алынады. Мұндай кешен Сауд Арабиясы, АқШ, Бельгия, Солтүстік Корея және Қытай сынды 5 елде ғана бар. Осы кезге дейін солардан импорттап келдік. Енді Атыраудағы кәсіпорын еліміздің полипропиленге деген сұранысын толық өтейді. Әрі тауар Түркия, Қытай, Еуропаға экспортталады. Полипропиленнен құрылыс, медицина, автомобиль құрастыру, тамақ өнеркәсібі секілді салаларда қолданады. Газохимиялық кешеннің пайдасы біз Әзербайжан, Өзбекистан, Түркменстанның қоса алғандағы жиынтығынан артық өнім шығару мүмкіндігі туады. Яғни сәйкесінше бұл жылу сақтағыш, аязға төзгіш материалдар, бұл тек қана пакеттер, болмаса пластмас орындықтар шығару деген мәселе емес. Негізгі мәселе қосымша құн қалыптастыру, оның өзіміздің мысалы тек қана су құбырларын тарту кезінде, азаматтық өндірісте де, техникалық өндірісте де пайдалануымызға кең қарқын бар. Елде сирек тұтынатын тауарлардың қатарында балық бар. Біздің халықтың жартысы балыққа қол жеткізе алмай отыр. Адамдардың 50%-ке жуығы осындай пайдалы тамақ түрлерінен қағылған, дейді депутат. Ал балық шаруашылығын дамыту отандық тауар брендтерін қалыптастыруға сеп болады. Соның ішінде Атыраудағы орта және ұсақ кәсіпкерлікпен айналысатын балық шаруашылығын одан әрі жетілдіруге жол ашады. Өйткені бір ғана бекіре балығын өсіруге 7 жылдай уақыт керек, дейді ол. Бұл бағыт саланы жаңа деңгейге көтереді, дейді мәжілісмен Ғазиз Құлахметов. Осы орайда ол өңірдегі заңсыз балық аулауды тыйып, балықтың халыққа қол жетімді тауарлар тізіміне енгізу керектігін айтты. Еске салайық, мемлекет басшысы Атырау облысына сапарында өңделмеген балықты шетелге шығаруға шектеу қоюды қарастырып, дайын өнім экспортына ден қою керектігін мәлімдеген. Жалпы Қазақстанда салқындатылған балықты бір жылда 15%-ке қымбаттады, деп хабарлайды Energyprom.kz. Қаңтар мен тамыз аралығында елде 30 мың тонна балық және салқындатылған балық өндірілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15,5%-ке артық. Сол 8 айда республикада небәрі 6,6 мың тонна пісірілген немесе консервіленген балық, уылдырық және оның алмастырғыштары өндірілген. Бұл сегментте Түркістан облысы көш бастап тұр. Онда 2,4 мың тонна өнім шығарылды. Ал оның құнына келсек, ең алдымен жаңа ауланған балық бағасы Павлодарда 44%-ға, Қостанай және Маңғыстау облыстарында 24%-ға өскен. Мұздатылған балықтың бағасы Маңғыстауда 43%-ке, Жетісуда 35% және Атырауда 29%-ке қымбаттады. Өзге жаңалықтарға ойысақ, АқШ пен Ресей Федерациясының университеттерінің бір топ экономистері әлемдік экономиканың дамуына үш түрлі болжам жасады. Олар жаһандық экономикалық қуаттың болашағы атты зерттеуін жариялады. Егер қазіргі өндірістің өсу қарқыны өзгеріссіз қалса, 2100 жылы әлемдегі ең ірі экономика үндістандікі болады. Ол әлемдік жалпы ішкі өнімнің 34%-ын алады, дейді мамандар. Одан кейін Қытай 22%, АқШ 10%-пен тұр. Егер өнім әлемдік тұрақты өспей басқа аймақтардағы жағдайға тәуелді болса, онда АқШ көш басшы болып қалады. Содан кейін күтпеген жерден тропикалық Африка елдері тұр, үшінші орында Еуроодақ елдері болады, делінген болжамда. Үшінші сценарий бойынша Қытай көш басшы болады, одан кейін Үндістан және АқШ орналасты. Мендегі ақпарат осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.